Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Мен алдымен өзімді таныстырып өтейін. Бедерова Лиза, Құрсақбайқызы. Психосоматолог, практикпін. Негізгі мамандығым заңгер. Осы психосоматика бойынша жұмыс жасап келе жатқаныма 7 жылдан асты. Оның ішінде панический атака, невроз, созылмалы стресс, созылмалы депрессия, өлім мен өмірдің арасында жүрген адамдармен жұмыс жасап келемін. Аллаға шүкір, 5000-нан астам адамдарға көмегім тиді. Біраз адамдармен жұмыс жасадық. Егер сізде себепсіз уайым болса, жүрек дүрсілдеп кетсе, болашақтан қорықсаңыз, онда бұл эфир сізге арналады. Менімен бірге болыңыздар. Медитация жасаймыз, практика жасаймыз. Және де толықтай ақпарат беретін боламын. Біраз өзіңіздегі қорқыныштарды анықтап, не себептен болып жатқанын түсінік пайда болатын болады. Соңына дейін бірге болыңыздар. Қазір тақырыпты жазып қойын. Қорқыныштың түрлері және пайда болу себептері. Қазір комментарийге жазсаңыздар болады. Қорқыныш сізде бар ма? Қандай қорқыныш түрлері бар? Неден қорқасыз? Солар жайлы жазып қойсаңыз болады. Сұрақтарыңызға уақыт болғанда жауап беремін. Қазір екінші проблеманы ашу. Көп адам қорқынышты жоюға тырысады, бірақ шындықты қорқыныш жойылмайды. Шындық қорқыныш жойылмайды. Өйткені ол мидың қорғаныс механизмі. Бірақ мәселе, сіз қорқынышты түсінбейсіз. Сол үшін ол сізді басқарады. Ғылыми түрде қорқыныш 3 түрге бөлінеді. Табиғи, биологиялық қорқыныш бұл сізді қорғау үшін беріледі. Мысалы, биіктіктен, қараңғылықтан, өліп қалудан қорғау үшін адамға қорқыныш беріледі. Бұл туа біткен қорқыныш, қорғану механизмі. Ал өмірді сақтау инстинкті болғандықтан бұл қорқыныштан қашудың қажеті жоқ. Бұл қалыпты жағдай. Екіншісі ол әлеуметтік қорқыныш. Бұл адамдардың пікіріне байланысты, ел не дейді деген сияқты. Мен туралы не айтады? Сосын адамдардан ұялу, қоршаған ортадан ұялу. Оның барлығы әлеуметтік қорқыныш деп аталады. Себебі балалық шақтан сынды көп есту, өзін төмен бағалау, немесе бағаламау. Сіз шын мәнінде олардан емес, адамдардан емес, бағаланудан қорқып тұрсыз. Үшіншісі ішкі невротикалық қорқыныш. Ең қауіпті түрі, себебі түсініксіз. Ең қауіпті түрі осы. Ішкі невротикалық қорқыныш. Ішкі қорқыныш ең қауіпті қорқыныш, өйткені оның себебі түсініксіз. Оған не жатады? Паникалық шабуыл, себепсіз қорқыныштар, келетін миға тоқтаусыз ойлар. Мұның барлығы невротикалық ішкі қорқыныштар. Себебі жиналған эмоциялар, стресс, ішкі конфликт. Бұл қорқыныш сигнал сіздің ішіңізде шешілмеген нәрсе бар дегенді білдіреді. Әдетте өзімнің практикамда паникалық шабуылмен келген адамдармен жұмыс жасағанда 90%, 99% десем болады. Балалық шақтағы ұзақ жылдар бойы туылғаннан бастап келе жатқан психикалық травмалардан жиынтығынан болады. Ол 1 рет қорыққан емес, 2 рет қорқыныш болмаған өмірінде, 3 рет болмаған, өте көп қорқыныштар болған, қорқынышты оқиғалар болған, және солардың себептерінен немесе адамдардың ұрыс керісінен
олардың адамдардың айқайынан, шуынан, күнделікті тоқтаусыз ұрыс соғысынан пайда болған қорқыныштардың жиынтығынан. Сосын тағы да бір жасырын пайдасы, жасырын оның адам түсінбейді, бірақ жасырын оның бір паникалық шабуылдың, невроздың жасырын несі бар, бір қыры бар, ашылмаған. Оның тағы бір түрі, бір қыры әке мен анадан ала алмаған балалық шақтағы мейірім махаббат. Ала алмаған, кезінде ала алмаған мейірім махаббат және внимание болып шығады. Қашан біз сепарация жасаймыз, түпкі себебін анықтаған кезде ол міндетті түрде шығады. Паникалық шабуылмен келген адамдарда, неврозбен келген адамдарда ол міндетті түрде шығады. Онымен жұмыс жасаған кезде адам құсып, жылап, іштегі неше жылдық жиналған түйінді шығарады. Сол кезде адамның жүзі нұрланып, өмірге деген көзқарасы басқаша болып, өзіне деген мейірім пайда болады. Енді төртіншісі, сіз қорқынышпен күреспеуіңіз қажет. Сіз оны қабылдап, түсінуіңіз қажет. Сонда денеңізден босап, ол әлсірейді. Оны қабылдау деген қалай? Оны қабылдау қорқынышты сол сәттегі болған, айтып тұрмын ғой, бір заттан болған жоқ, ол бір ғана ұрыс-керістен немесе бір ғана қорқынышты ситуациядан немесе бір ғана ДТП-дан деген сияқты да, содан пайда болған зат емес, ол ұзақ жылдар бойы жиналған жаңағыдай қорқыныштан. Сол сәтке барып, ол қорқынышты қабылдап, не үшін қалай қабылдаймыз оны? Ол біздікі ма ол сезім? Ол Алладан келіп тұрған сезім болғандықтан біз өздігімізден қорқынышты туғыза алмаймыз. Біз өздігімізден қуана алмаймыз. Біз өздігімізден ренжи алмаймыз да біреуге. Ол қорқыныш адамға Алла тағаланың берген бір нығметтерінің бірі. Сол қорқынышты Алланікі деп қабылдап, және оны Аллаға өзіне қайтарған кезде иемденіп алмай, адамда сол кезде жеңілдік басталады. Және ол адамға сол қорқыныш арқылы не үйретіп жатыр, соның сабағы келеді, түсінік келе бастайды. Адамға ең маңыздысы осы. Адамға түсінік келген кезде ол қорқыныш автоматын түрде тоқтайды. Өйткені оның қорқынышты Алла тағалам не үшін беріп тұрғанын ол адам түсінді. Осы түсінікті алуға мен көмектесемін. Сол кезде барып өзімнің жаңағыдай емделушілерім жеңіл оңай шыға бастайды. Адамның не үшін жаңағы психосоматикамен мынадай мамандарға сенбейді? Өйткені көп адам мамандар өзінің білімсіздігінен немесе басқа да өзінің жаңағыдай ақшаға құныққандығынан болады ғой. Білмеймін, енді адамның ақысына кіргім келмейді, бірақ өзіндік себептермен мен сізді бір терапиядан жазып беремін, екі терапиядан жазып беремін дейтін мамандарға барады. Сосын одан бір екі терапия, үш терапия алғасын, пайда болмағасын, одан результат көрмегендіктен адамда сенімсіздік пайда болады. Сосын бүкіл мамандарға сенімсіздікпен қарайтын болады. Және өзіне де сенімсіздік қалыптасады. Мен енді жазылмаймын, демек менде бұл кетпейтін ауру деген өзінің миына сигнал береді. Және ол сигналмен, ол түсінікпен жүргендіктен адам жазылуы шынымен де екіталай болады. Біздің бірінші жұмысымыз, ондай түсінікпен жүрген адамдарда энергетикасы өте ауыр болады, қара энергия кәдімгідей сезіліп тұрады бойынан. Сондықтан бірінші энергиясын тазалаймыз, екінші ол адамның сенімсіздігін, өзіне деген, адамдарға деген, әлемге деген сенімсіздігімен жұмыс жасаймыз. Сосын барып оның травмаларына өтеміз. Мен сіздерге қазір кеңес айтамын, практика жасаймыз. Қазір көзіңізді жұмып, терең дем алып, бір сұрақ қойыңыз өзіңізге. Мен нақты неден қорқып тұрмын? Көзіңізді жұмып, терең дем алып, дем шығарып,
өзіңізге бір сұрақ қойсаңыз, мен нақты неден қорқып тұрмын деген сұрақты өзіңізге қойсаңыз болады. Күлзира ханым, практикаға шыққыңыз келіп тұр ма? Запрос жіберіпсіз маған. Егер я деп жазып жіберсеңіз, мен сізді қабылдаймын. Давайте практика жасап көрейік. Кім практикаға шыққысы келеді? Қазір қорқынышын себебін анықтап, бір кісіге терапия жасап көрейін. Бізде әлі уақыт бар. Сосын медитация жасаймыз. Запрос жіберген кісілер маған я деп жазсаңыз болады. Онда қабылдаймын сізді. Маған қайта жіберіңізші. Күлзира ханым, маған қайта жіберіңізші запрос. Қосылуға. Қайта запрос жіберіп көріңізші маған. Мен қатып тұрған жоқпын ба? Нормально естіліп тұр ма даусым? Маған жазып қойсаңыздар, кері байланыс беріп. Практикаға келіп қалдық. Егер менімен тікелей эфирге шығамын десеңіз, маған запрос жіберсеңіздер болады. Сізбен тікелей эфирде отырып, мен сізге практика жасаймын. Айтайын дегенім, терапия жасаймын. Өзіңізге тегін терапия алып алсаңыз болады осы жерде отырып. Егер шығатын адам болмаса, ыңғайсыз болып тұрған болса, онда көзіңізді жұмып, терең дем алып, дәл осы сәтте өзіңізге бір сұрақ қойсаңыз болады. Мен нақты неден қорқып тұрмын? Жауап келген болса, комментарийға жазыңыз, қандай жауап келді. Түйсікпен байланыс жасаудың қажеті жоқ. Жай ғана өзіңізге сұрақ қойсаңыз, жауабын береді. Миыңызға келген бірінші жауап. Қазір терапияға шыққыңыз келсе, Күлзира ханым, запрос жіберіңіз маған. Қазір тікелей эфирде алсаңыз, тегін терапия аласыз. Бұлай жеке алған кезде, ол кезде ақылы болады, бірақ жеңілдікпен бере аламын. Мен нақты неден қорқып тұрмын деп өзіңізге сұрақ қойыңыз. Сосын, бұл шын қауіп пе, әлде менің ойым ба деп сұраңыз. Екінші сұрақ. Өзіңізге осы екі сұрақты қойған кезде нақты жауап шығады. Паникалық шабуыл болса сізде, тұрақты қорқыныш, мазасыздық болса, бар болса, онда бұл жай ақпаратпен шешілмейді. Оның терең жұмыс жасау арқылы шешу керек. Сонда ол шешіледі. Біз қалай жұмыс жасаймыз паникалық шабуылмен? Невроз, стресс, терең депрессия, ұйқысыздықпен, менторлықта жұмыс жасаймын. Менторлықта 9 терапия өтеміз. Күн сайын. Бірінші күн аураны тазалау, екінші күн сенімсіздікпен. Мен жазылам ба, жазылмаймын ба деген сенімсіздікпен жұмыс жасаймыз. Екінші күні тәндегі қалтырау, дірілдеу, ауырсыну, тамақтың қысылуы, кеуденің ауырсынуы деген сияқты. Онымен екінші, үшінші күндері солай жұмыс жасалады. Қанша терапия қажет болады, ол КПТ терапиясы ғой. Қанша терапия қажет болады, сонша жұмыс жасаймыз.
сосын үшінші күні, төртінші, бесінші күндері тәндегі жасырын себептерді анықтаймыз, ата-анамен сепарация жасалады. Сосын барып жаңа сценарийлер жаза бастаймыз. Осы күнге дейін әкеңіздің, анаңыздың шектеп сізге қойып берген сценарийлері бар ғой. Анау болмайды, мынау болады деген сияқты. Солармен жұмыс жасаймыз. Сосын оның бәрімен арылғаннан кейін өзіңіздің негізгі туа біткен мінезіңіз, тұлға ретіндегі мінезіңіз пайда бола бастайды. Және оны әрі қарай өзіңізге бекіту үшін сценарий құрастырып, жаңа мінез құлық моделін құрастырып өзіңізге бекітеміз. Сонда барып сізде жаңа мінез пайда болып, әлемге, адамдарға деген жаңа көзқарас пайда болады, және өзіңіздің өмірлік не үшін келдіңіз мына өмірге, осы қорқыныш арқылы сіздің қандай қабілетіңіз ашылғысы келіп тұр, алла тағалам қандай қабілетіңізді ашайын деп тұр, соны анықтап өзіңізге бекітеміз. Негізінде қорқынышты адамдар ойлайды ғой, бұл сынақ өтіп кетеді деп. Жоқ, бұл қорқыныш сынақ, бірақ ол пайдасыз сынақ емес. Ол сіздің белгілі бір қабілетіңізді ашу үшін, белгілі бір байлыққа, рухани көзіңізді ашу үшін беріліп жатқан ол Алланың бір нығметі, сынағы. Және оны өзіңізге қабылдап, қорқынышты, сосын барып оның түпкі себебін анықтап, оның өзіңізге деген алла тағалам не үйретіп жатыр деп сұрап өзіңізден тапқан кезде сізде өміріңізде басқаша өзгеріс бола бастайды. Бір кейс айтайын. Бұл қорқыныш, паникалық шабуыл менің өзімде болған. Жүректің қатты соғып кетуі, қалтырау, дірілдеу менің өзімде болған. Менде машинаға ағып кеткен, пешеходтан өтіп бара жатқанда, жұмыстан келе жатқанда оң қолым сынған. Содан бастап менде қорқыныш, қатты үрей, балаларым көшеге шықса, мен пешеходтан өтетін болсам, жаңағыдай қорқыныш, жүректерім қатты соғып, қалтырап, дірілдеп кететінмін. Сосын үйде отырсам, балаларым жаңағыдай неге кетсе, сыртқа мектепке кеткенде, үйден шығып кетсе де, машинаға ағып кетпейді ма, бірдеңе болып қалмайды ма деген уайыммен, үнемі уайым болып отыратын. Қорқынышпен, уайыммен отыратынмын. Енді оның себебін анықтап, психосоматика арқылы өзімнен шеше бастадым, тауып өңдей бастадым. Оның түпкі себебі мен 3-ші сыныбымда жылқыдан аттан құлап, қолымды сындырған, оң қолымды. Сол кезде пайда болған қорқыныш. Енді оның да түпкі себебі анамнан жаңағыдай айырылып қалам ба, ақшасынан айырылып қалам ба деген не болған екен. Ақшаны ұрлатып алам ба деген қорқыныштар. Анамнан өткен, әкемден өткен қорқыныштар. Әкем жаңағы мотоциклде авария болған. Соны айтқан кезде менде қорқыныш пайда болған, және соны мен қабылдап, мен аттан құладым. Қалада жүргенде, жаңағыдай жұмыстан келе жатқанда машинаға ағып кетті деген сияқты. Сондай оқыс оқиғалардың жиынтығынан жиналып, менде жүрегім қатты соғып, дірілдеп, сондай не болған. Сіз тағы да запрос жіберіп тұрсыз ғой, кімді қабылдайын? 2 кісі запрос жіберіпті маған. Молдағазиева Айка дейді. Әлде басылып кетті ма? Осы түпкі себептерін анықтап өңдегеннен кейін ғана менде кәдімгідей жүрегімде тыныштық пайда болды. Аллаға шүкір. Бірінші өңдеген күнімде менде үлкен қуаныш болды. Мына кеудемде нұр пайда болды. Сосын әрі қарай оның түпкі себептерін қайта тауып өңдегесін мен миссиямды анықтадым. Мен онымен тоқтап қалған жоқпын. Маған Гүлзира ханым жіберіп тұрған жоқсыз, сіз запрос жібермедіңіз ғой. Жіберсеңізші, мен қабылдайын.
Сосын барып менің өзімде өзгерістер бола бастады. Бұл қорқынышты не үшін берді маған Алла тағалам деп сұраған кезде, менде жаңағыдай адамдарға, өзің сияқты қиналып жүрген адамдарға көмектесу, осы сала бойынша деген. Сосын өзімнің заңгерлік жұмысымды қойып, осы психосоматикамен жұмыс жасай бастадым. Басында әрине практика болған жоқ, біліммен ғана жұмыс жасадым. Білім мен практиканың айырмашылығы өте жоғары. Тек қана біліммен жұмыс жасау, ол жеткіліксіз. Адамдардың жан дүниесіне үңіліп көбірек жұмыс жасаған кезде көбірек практика жиналады. Ол кезде адам жақсырақ түсіне бастайды. Адамдардың психотипіне қалай жұмыс жасау керек, қандай адамға қандай техниканы қолдану қажет, сонда адам жақсырақ түсініп, жақсы көмектесе бастайды. Тиімді жолдармен көмектесу жолдарын үйрендім, және Аллаға шүкір, басында бірақ 5000 теңгемен қабылдап бастадым. Бір күнде 5 адаммен жұмыс жасайтынмын. Ол кезде әртүрлі тақырыптар бойынша, әркімнің өзінің запросына қарай жұмыс жасайтынмын. Соңғылыққа қарай ол 10 мың болды, 15 мың болды. Бір біліммен тоқтап қалған жоқпыз ғой, өйткені күн сайын білім алдым. Күлзира ханым, тағы да қосылғыңыз келсе, маған қайта запрос жіберіңіз, иә? Сосын сізді қабылдаймын. Күн сайын білім ала бастадым. Өте құнды білімдер болды. Қазір енді медитация жасайық сіздермен. Осы қорқынышты анықтап өңдеуге. Кішкене практика болсын. Бір жағы миыңызға тыныштық орнатуға. Play by USB drive. Мектептен келіп ертелеп тұрмын. Көзімізді жұмамыз, терең демалып дем шығарамыз. Қорқынышымызды анықтап, оны босатып көрейік. Көзімізді жұмамыз, терең демалып дем шығарамыз. Өзіміздің ішкі жан дүниемізге үңілеміз. Бойымызды аппақ қағаздай жеңіл сезінеміз. Денеңізді бос ұстаңыз. Бойыңыз аппақ қағаздай жеп-жеңіл болсын. Енді сіздің қорқыныштарыңызды елестетіп көріңіз. Денеңіздің қай бөлшегінде ауырсыну болып тұр, ауырлық сезімі сезіліп тұр. Және ол қандай бейнеге ұқсап тұр. Егер бірнеше жеріңізде болса, оның барлығын бір жерге, бір образға елестетіп көрсеңіз болады. Оны, сол образды алып жаныңызға қойыңыз. Оның түсі қандай? Ақ па, қара ма, сұр ма, салмағы қандай? Нақтыласаңыз, образды нақтыласаңыз, өзіңізге жақсы шығуы жеңіл оңай болады. Нақтылап образды елестетіп алдыңызға қойыңыз. Денеңізден шығарыңыз. Егер жасап болған болсаңыз, енді айтыңыз. Сол
алдыңызда тұрған қорқынышты бейнеге қарап тұрып айтыңыз. Менің өміріме қашан, қай кезде келдің? Бірінші, мен нақты неден қорықтым? Осы сұрақты қойыңыз. Келдің. Бұл қорқыныш, немесе өзіңізден сұрасаңыз болады. Бұл қорқыныштар, бұл бейнелер маған қашан, қай кезде келді? Егер жауап келген болса, сол сәтке барамыз. Сол сәтке барып көреміз. Қашан, қай кезде есіңізге түскен болса, сол сәтке барыңыз. Енді айтамыз, сол қорқыныштарды Аллаға айтамыз. Я Аллахым, мен осы иттен қорқып тұрған болсаңыз, иттен немесе осы ситуациядан қорқып тұрмын. Қатты қорқып тұрмын, қалтырап тұрмын, дірілдеп тұрмын. Өзіңізде қандай күй кешіп тұрсыз, барлығын айтыңыз. Бұл сезімнің иесі өзіңсің. Я Аллахым, бұл сезімдердің иесі өзіңсің. Сенің маған берген сезімдеріңді осы күнге дейін иемденіп алғаным үшін, осы ситуацияда қалып қойғаным үшін, осы ситуацияда өмір сүргенім үшін кешірім сұраймын. Сенің сезімдеріңді иемденіп алғаным үшін кешірім сұраймын. Бұл сезімдер менікі емес, я Аллахым, өзіңдікі. Бұл сезімдер менікі емес, өзіңдікі. Я Аллам, өзіңе қайтарамын. Терең дем алып дем шығарамыз. Банағы қара немесе сұр болып тұрған бейнені ұшырып жібереміз. Алдыңызда тұрған. Жеткіздім, жібердім, босаттым деп босатамыз. Бұл сезімдердің иесі өзіңсің, я Аллахым, өзіңе қайтарамын деп қайтарамыз. Жеткіздім, жібердім, босаттым. Босатамыз ол сезімдердің барлығын. Алдыңызда тұрған қара бейнені босатыңыз. Образды. Бір нүкте болып ұшып кеткенше қарап тұрамыз. Терең дем алып дем шығарамыз. 3 рет айтамыз. Жеткіздім, жібердім, босаттым, босаттым. Босаттым деп босатыңыз. Енді ол қап-қара бейненің барлығы кеткен болса, енді айналамызда қандай образдар пайда болып жатыр? Елестетіп қабылдаңыз. Жаңа образды, жаңа бейнелерді елестетіп қабылдаймыз. Терең дем алып қабылдаймын. Енді өзіңізден сұраңыз, өзіңізге сұрақ қойыңыз. Бұл сезімдер арқылы маған Аллах тағалам не үйретіп жатыр? Маған Алланың қандай сабағы бар? Бұл сезім, қорқыныш сезімдер арқылы маған не үйретіп жатыр? Сұраңыз өзіңізден. Немесе өзіңізге сезімдер босағаннан кейін бар түсініп келе бастайды. Негізі осылай екен ғой деген. Сен кейбіреулерге Алланың сезімдерін иемденбе деген сұрақ. Немесе басқа да өзіңіздің ойыңызды дамытатын рухани сабақтар келуі мүмкін. Соларды мейірім-махаббатпен қабылдаңыз. Терең дем алып дем шығарамыз.
қабылдаймын деп терең дем алып қабылдаңыз. Енді қандай сезімде болып тұрсыз? Сол жаңа сезіміңізді де қабылдаңыз. Егер ауырлық сезімі кетпеген болса, онда қазір эфирді сақтауға тырысамын. Сақталған эфирді қайта қарап шықсаңыз, қарап өзіңізге практика жасасаңыз болады. Енді терең дем алып, көзіңізді ашсаңыз болады. Не сезіндіңіз, сезімдеріңізді жазсаңыз болады комментарийге. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазасыздар, соны жауап беремін. Енді сіздерге бір ұсыныс айтамын. Паникалық шабуыл болса, егер невроз болса, терең депрессия, ұйқысыздық, менторлықта, ұйқысыздықпен менторлықта жұмыс жасаймыз. Маған көп адам келеді, ұйықтамағаныма кәдімгі 4 ай болды, 5 ай болды, тіпті 4 жылдан бері ұйықтамаған адамдармен де жұмыс жасадық. Оның бірақ себебі болмайды, негізінде жан-жақты себептері болады. Ұйқысыздықтың өзінің бірнеше себептері бар. Сол бірнеше себептермен жұмыс жасап шыққан жағдайда ғана ол адам жазылады. Ең бірінші ол адамда нерв жүйесінің әлсіреуі. Ол неден әлсірейді? Ұзақ жылдарға созылған стресстен. Өзіне мейірім махаббат жетіспеу, ұзақ жылдар бойына жиналған стресс, сосын үздіксіз ұрыс керістер, оның бәрінен нервтық жүйелер, нейрондар адамның әлсірейді. Сондықтан әлсірегесін барып адамда ұйқысыздық пайда болады. Ондай жағдайда әрине бірінші көмекке магний ішу қажет. Сосын біз жан-жақтама береміз. Миға екіншісі кислородтың бармауынан болады. Нерв жүйенің әлсіреуі миға дұрыс кислород бармаудан, сосын адамға өзінің жасырын пайдасы бар оның да. Жасырын пайдасы сол арқылы адамдардың жаңағыдай мейірім махаббатын алу, немесе вниманиесін өзіне қарату, бейсаналы түрдегі. Енді оның барлығымен жан-жақтама жұмыс жасаймыз. Осының барлығымен тек қана ұйқысыздық емес, паникалық шабуыл, невроз, жаңағыдай терең депрессия, стресстермен 9 күн жұмыс жасаймыз. 9 терапия күнбе-күн, 1 ай бақылауда ұстаймыз. Өзі адамда осы 9 күндік менторлық арнайы программа, адамдарға арналған, осы ауыр жағдайдағы адамдарға арналған 9 күндік арнайы программа бар. Бірінші күн аураны тазалау, екінші күн өзіне деген жазылам ба, жазылмаймын ба деген сенімсіздіктермен жұмыс жасаймыз. Сосын тәндегі қалтау, дірілдеу, ауырсынулармен өзінің методтары бар, оның техникалары, олармен жұмыс жасаймыз. Сосын жасырын себептерін анықтаймыз, травмалармен жұмыс жасаймыз. Жасырын себептерін анықтаймыз, ата-анасымен сепарация жасаймыз. Сосын адамның өзінің моделін құрастырамыз. Өзінің жаңа сценарий, өмір сүру моделін, мінез-құлық моделін құрастырып, өзіне бекітеміз. Өмірінің миссиясын анықтауға, жолының ашылуына жұмыс жасаймыз. Адам не үшін бала позициясында қалып қояды? Мұндай жағдайда көп маған келетіндер қорқынышпен, жаңағыдай ұйқысыздық, бір адамдармен жаңағыдай ұрыс керіспен жүретін адамдар өзінің самооценкасы өте төмен болады. Мұндай адамдар сосын екінші жағдайда
жертва позицияға түсіп қалған адамдар да болады. Жертва позициясындағы адамдар көбіне басқаларды кінәлі қылып, өзін ақтап алуға тырысады. Және жауапкершілік, өз өмірінің жауапкершілігін алудан қорқатын адамдар. Сондықтан ата-анаға сепарация жасалады, ол міндетті түрде. Ата-анаға сепарация жасалғаннан кейін қандай өзгеріс болады? Адам өз өмірінің жауапкершілігін алады, ересек адам ретінде өмірге қадам баса бастайды. Адам өзінің ересек екенін дәл сол сәттен бастап сезіне бастайды. Адам қашан ата-анасына сепарация жасағаннан кейін ересек позицияға өтеді, сол сәттен бастап өмірге басқаша көзқараспен және еңсесін тік ұстап, өзін ересек адам ретінде кәдімгі қабылдап, қорқыныштан, жаңағыдай орынсыз ашудан, жертва позициядан автоматты түрде шығады. Сосын самооценкасы ол адамның бірден көтеріледі деп айта алмаймын, бірақ оған арнайы өзімнің авторлық курсым бар. Самооценкаға ары қарай өзіне техникаларды қолданып, өзіне терапия жасалатындай білім беретін өзімнің авторлық курсымды беремін. Сонда ғана ол адамда қайта неге түспейтіндей, паникалық шабуылға түспейтіндей жағдайға жетеді. Толықтай жетістікке. Сондықтан оның құны өзіне лайықты. Егер бүгін тіркелем деген адамдарға 20% жеңілдік жасаймын. Негізі оның 9 күндік менторлық, 1 айлық менторлық және 9 терапия өзімнің авторлық курсым, осы программамен жұмыс 350 000 теңге тұрады. Рассрочка бар, 12 айға бөліп төлеуге. Егер стресс болса, депрессия болса, мүмкін одан да аз терапиялар алуға болады. Бір реттік терапиялар болады. Тек қана қорқыныш болса, ол бір терапиядан қалып кететіндер болады. Оларға енді бір терапиялар ол жеңіл болады, бағасы әлде қайда. Қай-қайсысын алам десеңіздер, рассрочка бар, 12 айға бөліп төлеуге. Осымен бүгінгі эфирімізді аяқтаймын. Қазір 2-де кездесуім бар, Алла қаласа. Сұрақтарыңыз болса, жекеме жазсаңыздар болады, немесе комментарийға жазып кетіңіздер. Мен міндетті түрде оқимын. Сау болыңыздар. Қалайсыз, Айгүл ханым? Бітірейін деп жатқанда кіріп жатсыз. Күніңіз берекелі болсын. Барлықтарыңызды жақсы көремін. Сау болыңыздар.